Ассалому алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда 10-ға жуық тұрғын қауіпті пәтерлерді паналауға мәжбүр. Билік тарапынан мұның шешімі бола ма? Бар ғұмырын ұлттық қауіпсіздік комитетіне арнаған полковник зейнет жасына келгенде далада қалып отыр. Сот шешіміне сәйкес ардагердің пәтері мемлекетке қайтарылды. Қазақша билейтін робот үздіктер қатарында. Қарағандылық оқушылар Ресейде өткен роботты техника жасау сайысынан жүлделі оралды. Ел ішіндегі елеулі жаңалықтардан бастайық. Қаламызда 10-ға жуық отбасы қауіпті пәтерлерде тұруға мәжбүр. Өйткені апатты тұрғын үйді сүруге шенеуніктер асықпайды дейді. Ал атқамінерлер болса, 1940 жылдары салынған ғимаратты сүру түгілі жарамсыз деп танудың өзі қомақты қаржыға тіреліп отыр дейді. Екі қабатты тұрғын үйдің қазіргі кейпі осы. Сыртқы қабырғалары сөгілген үйдегі пәтерлерінің ішкі жағдайы бұдан да қорқынышты. Жанын шүберекке түйген жұрттың бір күні үйіндінің астында қалуы да ғажап емес, өйткені ғимарат бой көтергелі бері кішігірім жөндеуден де өтпеген екен. Ужасные трещины вообще. У нас дома холодно, минус 5 градусов. Безвыходные, да? Безвыходные. Вообще, у меня ребенок во втором классе. Она только вот у меня с больничного вышла. Кашляет без конца. Тозығы жеткен тұрғын үйдің шатырының жағдайы да мәз емес. Қауіпті үйдің бір жақ қабырғасы да шетінен құлап жатыр. Бірақ әкімдіктегілер нысанда апатты деп тануға асықпайды. Өйткені әуелі ғимаратты бағалаушы компания тексеру керек екен. Дом по определённым. Тұрғын үйде тексерудің барлық шығынын пәтер иелері өз мойындарына алуы керек. Егер оның жағдайы шынымен де қауіпті болса, сүру керек деген шешім шығарамыз. Өмірге қауіпті тұрғын үйде қазір 8 отбасы ғана тұрады. Халық қирап тұрған баспаналарда биыл қыстап шығуымыз екі талай деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 29 жыл бойы ұлттық қауіпсіздік комитетінде қызмет жасаған полковник сатушыға айналды. Бірақ жаппай сатылымға киім кешек емес, өзінің жинап терген дүниесі түсіп отыр. Зейнетке шыққаннан кейін іле пәтерінен қуылған қосалқы құрамдағы офицер жиһаздарын қайда апарарын білмей, 5 жыл бойы тұрған пәтерінің алдында сатуға мәжбүр. Өсірдім. Дәшеді де, еден жейміз қысты күнде. Ауда қысты күн мені дала тастады. Пәтерінен қуылған Намаз Байбуреевтің тірнектеп жинаған дүние мүлкін далада жеңілдікпен сатудан басқа амалы жоқ. Қыста отбасына аман алып қалудың қамын ойлаған 55 жастағы полковник жиһазын тиын-тебенге сатып, пәтер жалдаймын дейді. Өйткені 5 жыл бойы өмір сүрген пәтерге 5 күннен бері өзге отбасы иелік етеді екен. Мына соғыс кезінде оны жасап маған. Мына 20-ші ғасыр ғой. Енді мына аз келдім, біреуді беріпті. Біреуді жан біреуді ойлап, ол пәтерді біреуі керек екен де, сонда мен керек болмай қалдым. Өмірінің 29 жылын мемлекеттік қауіпсіздік органдарына арнаған Намаз Байбуреев баспанасынан зейнетке шыққаннан кейін іле шала қуылғанын айтады. Сөзінше, ұлттық қауіпсіздік комитетінің Қарағанды облысындағы департаменті зейнеткер баспанасында тұрмайды деп пәтерді сот арқылы тартып алған, бірақ шешім жайлы тек ауызша ғана білдім дейді. Тіпті киімдерін де алып үлгермеген. Ал түн жарымда комитет өкілдерінің заттарды қызметтік жүк көлігіне тиіп жатқанын көршілерден ғана естідім дейді. Сенде қайда шығарып жатсыңдар? Мына атап өтетін сезон. Өйткені 1 октябрьден уже қысқы мерзім басталып кеткен. Ол 20 күн уже қыс басталып кеткен. Қар жауып жатыр. Оған қарамай мен заттарымды алып кетпекші болдым. Бірақ мен өзімнің жеке көлігіммен ол жүк тиеген менің жүгім тиеген КамАЗды мен шығармай қойдым. Ал үкімді екі етпей орындаған мемлекеттік сот орындаушылары пәтердің Намаз Байбуреевке уақытша тұруға берілгенін айтады. Сөздерінше, полковник 1994 жылы үкіметтен берілген бір баспананы өз атына аударып үлгерген. Сот шешімі бойынша Намазбай Байбуреев пәтерді жаз мезгілінде босатты. Азаматқа бірнеше рет жеке киімдерін алып кетуді ескерттік, дегенмен құлақ аспады. Осылайша пәтердің есігі бұзылып, жеке киімдері сыртқа шығарылды. Ал жарты жылдан бері сот есігін жағалап жүрген запастағы офицер пәтерді босату мерзімін шегеруді сұрап, жоғарғы сотқа дейін арызданыпты. Бірақ ондағылар 2 айдан кейін материал қайта қаралуға келмейді деген үкім шығарыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Төлеген Рашитов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Таяу жылдары Қарағандыда жаңа үш емхана салынады. Олар қаламыздағы Ержанов көшесі және оңтүстік шығыстағы Орбита мен Майқұдықтағы Березова көшесінде тұрғызылмақ. Сондай ақ қаламызда қоғамдық денсаулық сақтау жүйесі де қызмет атқарады. Қоғамдық денсаулық сақтау жүйесі эпидемиологиялық және профилактикалық шараларды қадағалайды. Бұл мәселелерді облыс әкімдігіндегі жиында денсаулық басқармасының басшысы мәлімдеді. Жаңа емханалар тұрғындардың емделуіне қолайлы жағдай туғызу үшін салынады. Себебі аталмыш аудандарда дәрігерге қаралуға кезек тіптен көп болып тұр. Ержанов көшесінде емхана келесі жылы ашылады, ал қалған екеуі 2018 жылы қолданысқа беру жоспарланған. Бүгінде билік өкілдері мемлекеттік медициналық мекемелерін жекешелендіру жолдарын қарастыруда. На сегодняшний день 41 частное предприятие. Бүгінде 41 жекеменшік медициналық мекеме халыққа қызмет көрсетіп, мемлекеттің кепілдік беруімен жұмыс атқаруда. Сондай-ақ алғашқы медициналық көмек көрсету үлгісі де мамандандырылған және жоғары мамандандырылған медициналық көмектер негізінде үйлестіріледі. Облыстың бас дәрігерінің айтуынша, стационарда госпитальді ақпараттық жүйе қызмет жасайды. Бұл жүйе арқылы дәрілік препараттарды және медициналық құралдарды қолданғанда бақылау жасауға болады. 2017 года начинается внедрение обязательного социального. 2017 жылдан бастап міндетті медициналық сақтандыру жобасы енгізіледі. Ағымдағы жылы медициналық мекемелерге, медицина қызметкерлеріне және тұрғындарға алғашқы медициналық көмек көрсету жұмыстары мен тарифтік өзгерістер жайында түсіндіру ақпараттандыру шаралары жүргізілуде. Қазіргі таңда қоғамдық денсаулық сақтау жүйесі бойынша ақпараттық құрылымды жасақтау аяқталып қалды. Жаңа жүйе бойынша дәрігерлер де емделушілер жайында оның ауруы бойынша толығырақ мағлұмат алуға болады. Сонымен қатар аналарды жүктілік кезінде босануға дайындайды. Емделушілер дәрігерлердің көмегіне де дер кезінде жүгіне алады. План соответствующий имеется, его надо исполнять. Сізге тапсырамын, денсаулық сақтау басқармасы мемлекеттік денсаулық бағдарламасын тиімді тетіктерін дұрыстап қолдануларыңыз қажет. Сонымен қатар аудан қала әкімдері де басқармамен бірлесе отырып, денсаулық бағдарламасын оңтайлы жүзеге асырыңыздар. Денсаулық сақтау басқармасы 2017 жылы барлық жедел жәрдем қызметін бірыңғай диспетчерлік желісіне қосуды жоспарлауда. Келесі жылы денсаулық саласында инновациялық технология жүйелі түрде жүзеге асырылмақ. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Жан түршігерлік қылмыс жасаған Теміртау қаласының тұрғыны 11 жылға бас бостандығынан айырылды. Александр Соловьев жазасын қатаң тәртіптегі колонияда өтейтін болады. Еске сала кетсек, ол өзінің досын қатыгездікпен өлтіріп, бөлшектеп тастап, қоқыс жәшігіне лақтырып отырған. Бұл қылмыс ақпан айының 22-сі күні орын алған болатын. Қылмыскер Александр Соловьев өзінің кінәсін толықтай мойындап отыр. Тіпті видео түсірілімінен де бас тартпаған. Азаматтың айтуы бойынша апелляциялық сотқа беру мәнсіз көрінеді. Себебі ол кінәсін түсініп, әрі қарай қалай өмір сүрерін де білмей отыр. Артынша ол өзін жеке камераға орналастыруын сұраған болатын. Сот отырысына қайтыс болған азаматтың туыстары мен Соловьевтің да бірен-саран тумалары келіп қатысқан екен. Судья Альмира Танабаева қылмыскерді 11 жылға бас бостандығынан айыру туралы шешім шығарды. Шешім әлі заңды күшіне енбеді. Қазақша билейтін робот. Қарағандылық оқушылар Ресейде өткен роботты техника жарысынан жеңіспен оралды. 200-ден астам оқушы бақ сынасқан жарысқа Қазақстан Республикасынан Қарағанды және Павлодар облыстарының командалары қатысты. Томск облысы губернаторының кубогіне арналған тартысты дода 10 номинация бойынша ұйымдастырылды. Жарысқа Қарағанды облысынан 4 команда қатысты. Соның бірі дарын мамандандырылған мектеп-интернатының оқушылары. Әділет Мирам аталмыш білім мекемесінің 6 сынып оқушысы. Ол роботты техника сайысында бірінші орынды иеленді. Әділет Кегерлинг номинациясы бойынша сайысқа түскен, яғни қатысушы 3 секундта диаметрі 1 метр шеңберінің ішіндегі 8 кегілді сыртқа шығарып тастап үлгерген. Оқушы бұл тек бастамасы ғана, әлі үйренері көп екендігін айтты. Алдағы мақсатым робототехниканы тағы да дамыта түсіп қабілетімді, тағы да жарыстарға қатысып орын алу. Ал номер бірінші қазақ-түрік лицей-интернатының оқушылары сумо категориясында екінші орынды жеңіп алды. Және номер үшінші қазақ-түрік лицей-интернатының командасы туды алу бойынша екінші орындарды иеленді. Білім басқармасы роботты техниканың дамуына барынша күш салуда. Басты назар программалауға аударылмақ. Желеу арқылы оқушылар болашақта үлкен жетістіктерге жетеріне сенімдіміз, дейді сала мамандары.
Бүгінгі таңда облысымыз бойынша лабораторияларды дамыту жұмыстары барынша жүргізіліп жатыр. Және де аймағымызда түрлі фестивальдер көптеп өткізіліп тұрады. Бүгінде біздің оқушыларды Томск губернаторы арнайы жарысқа өзі шақырған болатын. Роботты техника дамыту бағытында 3 жыл бойы облысымызда жүйелі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінде аймағымызда 40 лаборатория жұмыс істейді, ал 50 жоспарлануда. Ресейде андроидтар арасында биденде жарыс өтті. Жерлестеріміз аталмыш сайыстан 3-ші орынды иеленді. Олардың сөзінше кибірктер қазақша биді де билей алатын көрінеді, бірақ ол үшін арнайы бағдарламаны енгізу керек екен. Жеңімпаздар кубокпен, дипломмен және лего сыйлықтарымен марапатталды. Айта кететіні, бұл оқушылардың алғашқы жеңісі емес. Олар бұған дейін Санкт-Петербургте өткен Робофинис 2015, Астанадағы Казроботикс 2016, Қарағандыда өткен Роболанд 2016 халықаралық жарыстарында, жақында Алматы қаласында өткен ғылыми-техникалық шығармашылықтан ашық чемпионатында жүлделі орынға ие болды. Айнұр Бекжанқызы, Жаслан Мақұлбек, Фарман Артай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымыздың еріктілері Асар қорғамдық қорымен бірлесе отырып мұқтаж адамдарға жылу сыйлады. 104 тонна көмірді көмек берушілер мүмкіндігі шектеулі жандардың отбасыларына, ауыр науқастарға көпбалалы отбасы мен жалғыз басты аналардың үйіне жеткізіп берді. Қордың мұндай бастамаға негіз болған себебі анкеталық сауалнаманың нәтижесі. Оған сәйкес Қарағанды қаласында 52 отбасы суық баспанада өмір сүріп жатқан көрінеді. Күрекпен қаруланған еріктілер бұл жұмысты 6-шы қараша күні бастады. Алдымен олар 100 тонна көмірді түсіріп, қаптарға салып тастаған. Кейіннен ол мүшектерді мұқтаж жандардың үйлеріне жеткізді. Қайырымдылық шарасын алғашқы күні-ақ 27 отбасы 2 тонна көмір алды. Олар Федоровка, Теміртау, Сортировка елді мекендерінің тұрғындары. 13-шы қарашада Асар қоғамдық қорының мүшелері Саран қаласындағы көмекке мұқтаж тұрғындарына 34 тонна қатты отын жеткізіп беруді жоспарлап отыр. Бүгінгі күні көмек берушілердің қатарында 40-қа жуық адам бар. Бұл көмірді біз сатып алуға қаражаты жоқ мұқтаж жандарға жеткіземіз. Жаңа жылға қарсы жақсы қайырымдылық шараларының бірі деп санаймын. Еріктілердің сөзінше оларды көмірмен демеушілер қамтамасыз етеді. Игі іске қол ұшын созамын деушілер Асар қоғамдық қоры мен экранда көрсетілген телефон нөмері арқылы хабарласуларына болады. Айнұр Бекжанқызы, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысына қарасты Асакаров ауданында балық аулауға шыққан 3 адам суға батқан. Бір адам оқиға орнында қаза тауып, екеуін жақын маңында болған куәгерлер құтқарып қалған. Қараша айының басынан бері ауа райының күрт құбылуының кесірінен осы іспеттес бірнеше төтенше оқиға тіркелген. Қарағанды облысы төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше оқиға 6-шы қараша күні болған. Асакаровка кентінен 12 шақырым жердегі 10-шы су станциясына балық аулауға келген 3 адам мұздың жұқалығын ескерместен өзен үстіне шыққан. Нәтижесінде мұз жарылып, балықшылар суға кеткен. Асакаров ауданында Молодежный поселкесінен 12 шақырым жерде орналасқан 10-шы насосный станциясы Сатпаев атындағы 12.50-де ағымдағы жылдың 6-шы қарашасында 3 адамның мұзға кетуі туралы хабарлама түсті. Абырой болғанда сол су станциясы маңында басқа да балықшылар болыпты. Олар дереу батқан балықшыларға көмектесіп, екеуін аман алып қалған. Қазіргі таңда құтқарылған 1957 жылғы, 1977 жылғы 2 адам аудандық ауруханаға жеткізілген. Ал оқиға орнында қаза тапқан 1966 жылғы азаматтың денесі судан шығарылды. Бұл әлі қыс басталмай тұрып болып жатқан проблемалардың алғашқы бірлігі ғана деп айталамыз. Осындай жағдайлар бізде көбінесе қыс бойы болып тұрады, сондықтан тұрғындардың назарына тағы айтқымыз келетіні, жолға шыққан уақытта хабарламаларға, 112-нің хабарламаларына, сондай қазгидрометтің ескертулеріне барлығына құлақ түріп, қысқы жағдайда қауіпсіздік ережелерін сақтанса екен деген сұранысымыз бар. Айта кетейік, облыстық төтенше жағдайлар департаменті өзен көлдерге шығуға тыйым салады. Әлі де толық қата қоймаған мұз үстіне шығу адам өміріне өте қауіпті дейді.
Қылышын сүйретіп қыс келмесе де боран мен аяз әлде қашан келіп үлгерген. Төтенше жағдайлар департаменті де алдағы уақытта Қарағанды облысында күн күрт суытып, қатты желдің боларын ескертуде. Сондықтан да алыс сапарға жолға шығудан бас тартқандарыңыз абзал. Ауа райының да тілсіз жау екенін естен шығармаңыздар. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртау хоккей клубы республикалық іріктеу турнирінде жақсы көрсеткіш көрсетіп келеді. Теміртаулықтар Рудныйға барған сапарында жергілікті Горняк командасымен екі рет ойнап, екеуінде де жеңіске жетті. Екі матчта да жергілікті ойыншылар жерлестеріміздің ойындарына төтеп берді. Қарашаның 5-інде болған матчта Рудныйлықтар қақпаларына 3 шайбаны өткізіп алған. Онда Горняк командасы қонақтарға ешқандай қарсылық көрсете алмады. Бұл ойында жерлестеріміз Алексей Зайцев, Александр Ханжин, Илья Серегин өз командасын жеңіске жетеледі. Ал Қарашаның 6-сында өткен келесі матчта Горняк қайтадан 4-6 есебімен ұтылып қалды. Жергілікті ойыншылар бұл жол жаман ойнаған жоқ, кездесудің ортасына дейін 3-1 есебімен жеңіп жатқан. Одан кейін жерлестеріміз белсенділік танытып, қарсыластар қақпасына 3 шайбаны бірінен соң бірін салды. Бұл матчта Поляков, Святына, Орлов пен Воронин-дер шеберліктерін танытты. Ал 23 жастағы Ренат Сафин бірден 2 шайба соқты. Игра была в обороне. Қорғаушылар жақсы өнер көрсетті. Қарсылас команданың ойыншылары қаншама шабуыл жасағандарымен тойтара білді. Жігіттерге командамыз алып шыққан үшін рахмет айтамын. Ойыншыларға да жанкүйерлерге де алғысым шексіз. Ойын барысында Рудный командасы жаман ойнаған жоқ. Алғашқы кезең аса маңызды болмағандықтан сылбыр болғаны рас. Теміртаулықтар жылдың басында турнир кестесінде төменгі тізімде тұрған. Қазірде деңгейі көтерілді. Ойын тартысты өтті. Қарсыластарымыз жақсы ойын өрнегін көрсетті дейді Горняктың бас жаттықтырушысы Алексей Погодин. Выдержки, мастерства. Кедергілер болды. Біздің шеберлігіміз жетіспеді. Кей тұста шабуылға шығып, кей кезде қорғаныста болды ескермедік. Дегенмен 4 шайба салғанымызға қуаныштымын. Бүгінде Теміртау хоккей клубы республика чемпионатының турнирлік кестесінде 4-ші орында тұр. Келесі ойын Қарашаның 9-ында болады. Онда жерлестеріміз Атырауда Бейбарыс командасымен кездеседі. Жаңабек Нарф, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.